Жоғарыда Мәстек Қызан жолының құрылысы басталады. Бұл туралы қоғамдық коммуникация орталығында өткен брифингте Маңғыстау ауданының әкімі Тілек Көшмағанбетов мәлім етті. Құны 3,2 миллиард болатын жол құрылысын салатын мердігер анықталды. Сондай-ақ 30-ға тарта түтін бар тиген елді мекеніне газ тартылмақ. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңында ауданда жасалатын басқа да жұмыстар туралы толығырақ келесі бейнесюжетте. Ауданда көп жылдан бері шешімін таппай жүрген мәселенің бірі Бозашының төрт ауылын орталықпен жалғайтын жолдың жайы еді. Кезең-кезеңімен салынған жол құрылысы сағызша созылды деп дабыл қаққандар аз болмады. Енді аз уақытта Мәстек Қызан аралығы жолының құрылысы да басталмақ. Сондай-ақ Талай Тоқалдан Тудыға теңелген тигенің де газ мәселесі шешімін табады. 70-тен астам тұрғыны бар елді мекенге газ тарту үшін 630 миллион теңгеге конкурс өтіп жатыр. Шарттық құны 3 миллиард 249 миллион теңгені құрайды. Республикалық бюджет қаржы қаралатын болса, осы жұмысты біз осы жақын арада бастап кетуіміз керек. Қазіргі біздің қатаң бақылауда тұрған осы жол. Енді кейбірде басқа да жолдарға жобаларымыз жасақталып жатыр. Кейбір жобаларымыз осы жоба мемлекеттік сараптамадан өтіп шықты. Қазір ұсыныс беріліп қойдық. Егер оларға да мақұлданатын болса, бұл жобалардың барлығында жасауға мүмкіндік бар бастауға. Ауданда кенже қалған саланың бірі жылыжай құрылысы. Биыл бұл олқылықтың да орны толмақ. Үш жылыжай алаңы үлкейтілсе, тағы бір гектар жылыжай кешені іске қосылады. Сөйтіп жылына 200 тонна бау-бақша өнімін алып, әрі 10 аудан тұрғынын жұмыспен қамту көзделіп отыр. Қуаттылығы 200 тонна бау-бақша өнімдерін, яғни қияр, қызанақ, баклажан сияқты өнімдерді өндіретін жылыжайдың заманауи құрал-жабдықтары Түркия елінен әкелінді. Құны 270 миллион теңгені құрайды. Сонымен қоса Жыңғыл ауылынан агроаймаққа арналған 37 гектар жер орын конкурс нәтижесінде бір кәсіпкер, жеке кәсіпкерге берілді. Қазіргі уақытта 15 гектар жері қазір көкөніс дақылдарын егу жұмыстары басталып кетті. Биыл Маңғыстау ауданын 30 жылда болмаған жаңалық күтіп тұр. Аудан орталығынан көп қабатты 2 үй бой көтермек. Олар нұрлы жер бағдарламасы арқылы аудандық әкімдік балансына алынып, тұрғын үй кезегіндегі азаматтарға беріледі. Сондай-ақ Жыңғылда ауылында бір мезгілде 140 адам спортпен айналыса алатын кешен салынады. 2 қабатты ғимараттың аумағында футбол, жүгіру, секіру алаңы және баскетбол, волейбол алаңдары орналасады. Брифингте аудан әкімі туризмді дамытуға да ден қойғанын атап өтті. Бұл бағытта Шерғала, Айрақ, Отпантау, Самал сайы тарихи жерлеріне автокөлік жолдарын салу бойынша жұмыстар ұйымдастырылып жатыр. Лаура Тындырғанова, Рамазан Бүркітов, жаңалықтар.